Алматыда алма ағаштары қайта гүлдеді. Күзде ағаштардың қайта бүршік атуы табиғатта кездеседі дейді биолог Сергей Чекалин. Көктем жауын шашынды болса, талдар толық бір жармайды, ал ауа райы қайта суғанда қайта гүлдейді. Бірақ ол ағаштың жеміс беру қабілетіне кері әсер етуі мүмкін. Ал жергілікті тұрғындар алма ағашының қайта гүлдеуі қыстың жылы болатынын білдіреді деп болжайды. Как правило, вот такие вот Өсімдіктер мен жеміс ағаштарының гүлдеу кезеңінде жауын шашын мөлшері көп болса, ағаштар тозаңданып үлгермейді. Ал күзгі салқын ауа келгенде қайта гүлдеуі табиғатта болып тұратын құбылыс. Бірақ олар келесі жылы жемісті аз беруі мүмкін.